Ассалаумағалейкум. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Жәнібек Әлімханұлының маңындағы жаңалық әлі де таусылмауда. Менеджердің жақсы жұмысы ма, әлі де қазақ кәсіпқойларының хедлайнері болып қала беруде. Жәнібек қайтадан ескі сүрлеуге түсті. Ол тағы да WBO бойынша әлем чемпионы Деметриус Андрадеге шақырту тастады. Бір жағынан қарасаң, Әлімханұлда нақты жекпе-жек бар. Боб Арум айтып өткенде, ол күз айында әлде желтоқсанда мексикалық жарқын проспект Хайме Мунгуямен шығу керек. Бірақ команда әлде түйе сұрасаң бие беретін кебін киіп жүр. Бұл дұрыс та шығар, өйткені Жәнібек жарқын мәлімдемелер жасамағанда оған Роб Бранд деңгейіндегі боксшылар бұйырмас пе еді. Олар өз дегендеріне жетті де жаңа деңгейге шықты. Ендігі мақсат мүлде басқаша. Сонымен Қазақ стайл не деді? Андраде, менің болжамым бойынша сен жаттығу жасап, солақайлармен спарринг жасап жүрген шығарсың. 100%-ға дайын бол. Мен сені бірінші раундта нокаутқа жібергім келмейді. Жанкүйерлер Қазақ стайлдан ләззат алғанын қалаймын. Мен сені 7-8 раундтарда құлатамын. Сені әбден ұрамын. Мұны сен білесің, деп жазды ол Твиттерде. Бұл біз үшін таңсық емес. Мұндай жарқын сөздер былтырдан бері басталды. Тек Андраде емес, арасында Джермал Чарлоға да тиісіп отырады. Мұнымен әрине Қазақ стайлдың діттегені чемпиондық белбеу екенін білдіруде. Андраде мен Чарлоны жалғыз Жәнібек емес, сондай-ақ Мунгуя да мазалап жүр. Ал мұндай қысымдардан ат аталғандар өздерінен жоғары тұрғандар шақырып құтылуда. Екеуінің де қалауы Головкин, ал Генаның қалауы қазір бұлар емес. Жапондық Риота Муратамен шығып, коммерциялық тұрғыдан тиімді сын өткізіп барып зейнетке шығу. Канело мен бұлар трилогия тақырыбы күн өткен сайын сөніп бара жатқаны тағы бар. Міне көріп отырғандарыңыздай, қазір бәрі баспалдақ секілді. Жоғарыда Головкин тұр, одан бір сат төменде Чарло мен Андраде. Ал үшінші баспалдақта Жәнібек пен Мунгуя. Бұдан түсінеріміз, әрине қазір Жәнібек өзімен қатар тұрған мексикалықпен шығуы керек. Сәтін салса бір саты шығып, Чарло мен Андрадеге қосылады. Сосын ол жер тарылып міндетті түрде біреу түсетін болады. Әңгіменің түп төркіні міне осыда. Қазақ стайлға тек сәттілік тілеймін. Жанқош Тұраровтың келесі кездесуінің мерзімімен өтетін орны анықталды. Жеңілмеген қазақ профи 6 тамыз күні Солтүстік Ирландия астанасы Белфастта жұдырықтасатын болды. Қарсыласы осы елдің өкілі Тайрон Маккена болады. Аталмыш кездесуде Жанқош өзінің еншісіндегі WBO интерконтинентал белбеуін бірінші жартылай орта салмақ бойынша қорғайтын болады. Бұл жігіттер сәуір айында Дубайда жолығу керек болған. Бірақ ол кезде Жанқош коронавирусқа шалдығып жекпе-жек болмаған еді. Ал бұл жолы барынша сақтанып, осы сынға тыңғылықты дайындалу керек. Тұраров соңғы рет 2019 жылдың шілде айында Нұр-Сұлтан қаласында бокстасқан болатын. Ол кезде аргентиналық Максимилиано Годойды жеңді. Ал Кельт деген лақап атпен танымал Маккена 2020 жылдың қыркүйегінде кездесу өткізіп, отандасы Охара Дэвиске ұтылып қалды. Бұл WBC International белбеу үшін өткен сын болатын. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.